Ассалаумағалейкум, эфирде эксклюзивті сұхбат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының директорының кеңесшісі және де медициналық ұйымдардың Қазақстандық альянсының басқарма төрағасы Дәулетхан Есімов мырза. Дәулетхан Есімов, Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің Денсаулық сақтау ұлттық орталығы директорының кеңесшісі, медициналық ұйымдардың Қазақстандық альянсы басқарма төрағасы. 1963 жылы 21 шілдеде туылған. 1985 жылы Қарағанды медицина институтын стоматолог мамандығымен бітірді. 1985-1994 жылдары түрлі дәрігерлік қызметтер атқарды. 2000-2001 жылдары ұлттық ғылыми медициналық орталығында бөлім меңгерушісі болды. Медицина ғылымдарының кандидаты. 2009-2011 жылдары Астана қаласы денсаулық сақтау басқармасының бастығы. 2013 жылы Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі медициналық және фармацевтикалық қызметті қадағалау комитетінің төрағасы. 2016 жылы ұлттық денсаулық сақтау палатасы басқарма төрағасы. Дәулетхан Серғазылы, қош келдіңіз. Жалпы осы денсаулық сақтау саласында талай жыл еңбек еттіңіз. Осы саланы ішінен білетін көптің бірі емес, тіпті бірегей деп айтсақ қателеспейміз. Енді сізден сұрайық деп отырмыз. Қазіргі сіздердің мына қызметтеріңіз ауырып еміздегенше ауырмастың жолын ізде деген принципке сай келеді. Жалпы енді осыны сұрайын деп отырмын. Біздің ел тұрғындары, қазақстандықтар салауатты өмір салтын қаншалықты ұстанады және қаншалықты біздің елде ол насихатталған және оларды бір қадағалайтын, есепке алатындай мүмкіндік бар ма оларды? Біздің ұжым осы қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы былтыр құрылған ұжым болып табылады. Бұл ұжымның негізгі мақсаты, жаңа сіз өзіңіз айтып кеткендей, осы салауатты өмір салтын, соның қағидасын елге тарату, елге жеткізу дегендей, және осы дене шынықтыру, дененің физикалық мүмкіншіліктерін дұрыс пайдалану. Біздің өзіміздің зерттеулер бойынша халқымыздың 30%-ға дейін халқымыз осы дене шынықтырумен, спортпен айналысуға осындай несі бар, көңілі бар және айналысады. Және жылдан жылға осындай халықтың саны, жұрттың саны осындайға өсіп келе жатыр. Жалпы осы көрсеткішті одан сайын жетілдіру үшін, көбейту үшін, кең насихатталу үшін қандай да бір шаралар жасалып жатыр ма? Енді біз өзіміздің мысалғы орталықтың, біздің орталық арқылы былтырдан бастап, біз енді жаңа айтып отырмын ғой, былтырдан бастадық осы жұмысты деп ең бірінші бір үлкен марафон өткіздік. Бұл марафонды осы Астанадан бастап өткіздік. Астана мысалға Астана қаласында Жерұйық саябағында Астана тұрғындары өздерінің таныстарын, жолдастарын алып келіп, мысалға дұрыс жаңағы тамақтану, газдалмаған сусындарды, мысалға фастфудтардан бас тарту дегендей, газдалған сусындарды, қантты мөлшерлі қабылдау сияқты, және 5 граммнан жоғары тұзды пайдаланбауға, сондай нәрселерді біз мысалға үйретіп, сол жұртшылыққа үйреттік та, осы марафонымызды басқа өңірлеріміз қолдап, мысалға Шығыс Қазақстан, Қостанай, Атырау, Түркістан сияқты біздің басқа өңірлерді соны қолдап, осындай марафон, осы Қазақстанның көлемінде сондай марафондар өткіздік. Екінші бір айта кететін жағдай, ол мынау өздеріңіз білесіздер, осы желтоқсан айында күннің бір сақаған сары аязында біздің мынау денсаулық сақтау нелері, посолдары, елшілері, өздеріңіз білесіздер, осы жылдың ботаникалық бақта болды ғой деме, қателеспесем. Иә, ботаникалық бақта өтті. Ол мынау біздің министріміз осындай дәреже берген. Біздің артистерімізге, спортшыларымызға, сол 5-6 адамды осылай біз денсаулық елшісі шығып соларды тағайындап өткенбіз. Солардың ішінде мысалға екеуі, мынау Жыланбаев дегендер өздеріңіз білесіздер, біздің әйгілі сондай марафоншы, 7 рет Гиннес кітабының рекордын иеленген кісі. Және
біздің Ибрагим Ескендір деген әншіміз және боксшымыз мына тмд елдерінде кәсіпқой боксшылардың ішінде белгілі боксшы болып табылады. Оның ішінде еще әнші болады. Сондай сол жігіттердің қатысуымен қысқы марафон өтті. Бұл марафонда еліміздің Астананың 1600-ға дейін адам қатысты. Оның ішінде 12 жастан 74 жасқа дейін арасында. Оның ішінде осы біздің орталықтың да басшылары, қызметкерлері қатысып, бірге сол марафонға қатысып, солай жүгіріп өтті дистанцияны. Әрине, ол жастарға да көп бағыт бағдар береді деп ойлаймын. Тағы бір мәселе. Мынау Қазақстанның салауатты қалалары деген жобаның бар екенін білеміз. Жалпы осы жоба қалай ұйымдастырылған және бұның негізгі мақсаты қандай? Бұл негізгі жаңа жоба, жаңа Қазақстан үшін жаңа жоба, ал негізі мынау Европа елдерінде бұл 1800 мысалға қаланы қамтып отырған сондай жоба болып табылады. 55 елдің қаласы сондай жобаға қатысады. Бұл жобаның негізгі мынау мақсаты өткізіп бақан жақсасы. Мына біздің қалаларымыздың қазір урбанизация дейміз, қала жұртшылыққа, халыққа, тіршілікке дұрыс болу, ыңғайлы болу және денсаулығына зақым келтірмеу үшін жасалып отқан жоба. Бұл жүйені енгізу үшін енді қазір біз жалпы конкурстық комиссия құрдық. Сол конкурспен осы қалаларды таңдап алатын болдық. Оған қазір әдістемесін дайындап, әдістемесін қазір өзіміздің сайтымызға іліп қойдық та, сол әдістемені қазір талқылап жатырмыз. Енді бұл негізі бастамасы ғана деп жатырмыз. Ақырын соны әрмен қаратай жылжытамыз, жүргіземіз. Оның ішінде де тағы өзінің нелері бар. Үлгілі мектеп, үлгілі өз ішінде бөлінеді ғой. Бөлінеді, университет дегендей мысалға. Сондай нелері бар ішінде. Жоғары оқу орындарына жеке для молодежи, жастарға бөлек сондай нелері бар. Ішінде олардың бәрін енді әлі жаңа сол жылжытып жатырмыз. Рахмет. Жаңа ғана сіз өз сөзіңіздің арасында дұрыс тамақтану мәселесін көтеріп кеттіңіз. Жалпы осы ретте сұрағым келіп отыр. Осы дұрыс тамақтану мәдениетін қалыптастыру бойынша елімізде қандай шаралар атқарылып жатыр, және сіздер енді жалпылама мониторинг болсын, бір ақпарат бар шығар, мына қазақстандықтардың көп тұтынатын өнімдері, тауар азық-түліктерінің тізімінде зиянды өнімдер көп пе жалпы? Біраз жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Соның ішінде жаңа басында айтып кеткендей жаңағы трансмайлар дейтін. Оның үстінде жаңағы тұздалған, біз қазақтың өзі несі бар ғой, етті алып келсек, оны тұздаймыз оңдап тұрып, үзіліп кетпесін деп. Ол енді әдетті қою керек, өйткені қазір тоңазытқыштар бар, нелер бар. Және тұздың мөлшері, жаңа айтып өттім басында, 5 граммнан аспау керек. Күнделікті мысалға бір сөткөде алып пайдаланатын тұзды мысалға. Қант, енді қанттың да оған да үйреніп қалғанбыз, енді бірақ оны аздату керек, шектеу керек қантты пайдалануды. Және газдалған сусындар. Біздің қазір балалар, фастфуд дейміз. Газдалған сусын, соған тіпті жасөспірімдердің арасында семіздік көбейіп бара жатыр бізде. Сондықтан соларды кішкене басу үшін, солардың әрі тіпті дамып кетпес үшін жаңағыдай роликтер, инфографика, басқа да жұмыстар жүргізіп жатамыз. Ол енді тек қана өзіміз ғана емес, халықаралық организациялармен, ұйымдармен бірлесіп, ЮНИСЕФ мысалға балалар жайында ЮНИСЕФпен бірге бірлесіп сондай жұмыстар шаруалар жүргізіп жатырмыз. Жаңа ғасыр, жаңа қоғам болғандықтан, қандай да бір ауруға шалдығып қалса, немесе сондай бір қауіп туып қалса, адамдар бірден дәрі-дәрмекке жүгінеді қазір. Осы ретте көп антибиотик қолданады, ол ешкімге жасырын емес, жасы да, кәрісі де. Жалпы осы антибиотиктерді дұрыс пайдаланы білу қажет қой оның өзін. Осы ретте біздің халық, тұрғындар қаншалықты ол жөнінде ақпараттандырылған, және бұны насихаттау үшін қандай да бір шаралар атқарылды ма? Енді көпшілікке белгілі, жұрттың бары мысалға осы бертінге дейін аптекаға жүгіріп барып, қандай антибиотик керек пе, керек емес пе, соны алып қолдана беретін. Қазір біздің министрліктің бұйрығы шықты, оны қазір тоқтаттық, ондай жағдайда. Қазір аптекадан жүгіріп барып, ондай рецептсіз дәрігердің антибиотик алу деген доғарылып келе жатыр. Бұл енді бір жақсы қадам деп ойлаймын. Мысалға, антибиотиктің резистенттік деген, мысалға,
антибиотикті керексіз қолданғаннан кейін адам сол антибиотикті қабылдамайтын болады. Бір қатты сырқат болатын болса, оған оның емі болмайтын болады. Сондықтан бізде ол қазір бір үлкен проблемалардың бірі болып отыр. Ол мынау ветеринария жағынан да, медицина жағынан да сондай үлкен проблема болғасын. Қазір біз осы жуырда 16-17 желтоқсанда 18 жылдың біріккен ұлттар ұйымының қатысуымен бірге мына денсаулық сақтау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұжымының қатысуымен бірігіп дөңгелек үстел өткіздік. Сол жерде осы мәселелерді талқыладық. Соның ішінде осы біздің қадамымыз келесі қай жаққа, қай направление, қандай бағытта қимылдауымыз керектен. Сондықтан соның шараларын жаңа айтып отырмын ғой, министрдің бұйрығы шықты деп, сондай шараларды қазір өзімізге мына жол картасын жасап, сол жол картасы бойынша жылжып жатырмыз. Қазіргі енді теледидарды қосып қалсақ та, әлеуметтік желілерді, немесе ғаламтор, парақша, сайттар, порталдарды ашып қалсақ та, артық заттан арыл, мынандай мәселеңді шеш, шашыңды өсір, басқандай препараттан препарат, дәріден дәрі, антибиотиктен көп жағдай насихатталып жатыр. Енді олардың шын өтірігін, көмектесе ме, көмектеспей ме, пайдалы ма, зиянды ма, адамдар оны білместен ғаламтордан тапсырыс береді де, сатып алады да, ол бағасы да өте қыруар қаржы. Бұл қаншалықты сенуге тұрарлық ақпараттар енді? Енді ғаламтордан барлық шын деп айтуға болмайды. Өйткені мынау медициналық бұйымдар болсын, медициналық дәрі-дәрмек болатын болса, оның барлығын дәрігердің кеңесінсіз оны қолдануға болмайды. Өйткені мынау сіздің науқасыңызды, сырқатыңызды қандай екенін ең бірінші дәрігер диагнозын қойып, оны анықтап, содан кейін сол дәрілерді тағайындау керек. Соңғы сұрағым сізге. Жалпы Әл-Фарабидің мынандай сөзі бар. Әлемде, дүние жүзінде ең оңай нәрсе біреуге ақыл айту дейді. Ең қиын нәрсе өз-өзіңді түсіну дейді. Осы ретте өзіңіз салауатты өмір салты қаншалықты сіздің өміріңізде бар, қаншалықты ұстанасыз? Рахмет, бұл негізі 15 жылдан бері мысалға кәдімгідей спорт залға барып, сол жерде өздеріңіз мүмкін естіген шығарсыздар, кинезитерапия деген бар, кинезис деген бар. Доктор Бубновскийдің методикасымен ол мынау буындарды, бұлшықеттерді бәрін қалпына келтіріп, адамның мынау денсаулығын мысалға күнделікті шаршағаныңды неңді нетіп, ол спорттың түрі емес, ол емдеу түрі. Сондықтан сонымен 15 жылдай айналысып келатырмын. Және осы 4-5 жыл болды, мен өзім паркте жүгіремін де, сосын сол парктағы тренажерлармен, көшелі жасалған тренажерлар бар, парктың ішінде солармен дене шынықтырам, айналысам. Сондықтан барлықтарын сол жасағанларын барлығын мынау әлеуметтік жүйеде Фейсбукке, Инстаграмға салып отырам да, жұртқа айтып отырам, осылай бірге жүріңдер, бірге осымен айналысайық, дене шынықтырайық деген ұсыныс жасап отырам да, қазір былай сол әлеуметтік жүйеде қарап отырмын, көпшілігі қолдайды, осыған бірге қатысайық деген сондай әңгімелер бар. Сондықтан барлықтарыңыз тағы да айтайын, осындай бірге осындай денсаулығымызды түзейік, барлығымыз дене шынықтырайық, салауатты өмір салтын қалыптастырайық елімізде. Көп рахмет, бұл көпке үлгі боларлық әрекет деп өз басым есептеймін. Ал құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне келіп жетті. Ал мен ескерте кетейін, бүгін бізде қонақта болған денсаулық сақтау министрлігі, қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы директорының кеңесшісі және де медициналық ұйымдардың Қазақстандық альянсының басқарма төрағасы Дәулетхан Есімов мырза болған. Бізге келіп ой пікіріңізбен бөліскеніңізге көп рахмет. Сіздерге рахмет.